Алматыға алғаш рет австриялық оториноларинголог дәрігер Клаус Бахайм келді. Шетелдік профессор бүгін номер 5-ші қалалық ауруханада жас дәрігерлер үшін тәжірибелік операция өткізді. Клаус Бахайм науқасты бірнеше күн өзі қадағалап, бүгін тамақ, құлақ, мұрынға сілтеу әдістемен операция жасады. Дәрігерлердің мәлімдеуінше, бірден бірнеше жерге операция жасау бұрын-соңды отандық медицинаның тәжірибесінде болмаған. Сондықтан профессордың берген ақыл-кеңестері әсіресе жас дәрігерлер үшін маңызды. Болашақта екі ел арасындағы мамандар өзара келісімшарт жасап, кәсіби біліктілігін арттыратын онлайн жиындар мен дәрістерді өткізбек. Мұрынға да, құлаққа да, тамаққа да барлығына жан-жақты операция жасап қана қоймай, соның барлығын үйретіп, көрсетіп, біздің дәрігерлер жасайды, соған көрсетеді, жол сілтейді. Қазір соңғы кездері навигация дейді, сілтеу жолдарымен жасалынатын операциялар соңғы кездері Ресейде 1-2 жыл болды, енгеніне ал батыста 10 жылдан асып кеткен, сонда біздерде Қазақстанда бірінші рет қолға алынайын деп тұр.